16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Зекет – исламдағы 5 парыздың бірі. Ол ең әуелі мұсылманға жүктелген үлкен ғибадат. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Мал мүліктеріңді зекетпен қорғаңдар, ауруларыңды садақамен емдеңдер деген. Зекет – пендені өзімшілдік, сараңдық, дүние қоңыздық сияқты жаман әдеттерден сақтап, жомарттық және кеңпейілдік сынды жақсы сипаттарға баулайды. Бұл қандай құлшылық? Шарттары мен әдептері қандай? Бағдарламамыз осы жайында болмақ. Зекет, яғни біздің бір Алланың мойнымызға іліп қойған нәрсесі, парызымыз. Ең біріншісі иман болатын болса, Аллаға сену, Аллаға серік қоспау болатын болса, екіншісі намаз болатын болса, үшіншісі ораза болатын болса, төртіншісі зекет, бесіншісі қажылық. Сонда бұл парыз екен. Зекет беруді Алла парыз қылып қойған екен. Бірақ көп деген аяттар, хадистер бар, адал жолмен тапқан ризық нәсіптеріңнен дейді. Біреуден ұрлау алған, сұрау алған, жағы жаманшылықпен алған нәсіптерінен деп тұрған жоқ. Нисап мәселесі. Белгілі бір уақыт өтпей, және дүние мүлік белгілі бір мөлшерге толмай, зекет берілмейді. Зекет тақырыбы уақытқа келіп тіреледі. Яғни, кемеліне жеткен мал мүлік 12 ай бойы дәл сол мөлшерден азаймауы тиіс. Уәжіп болуы үшін ол бір жыл ішінде тұрақты түрде сақталуы керек. Зекет бере алатындай мүмкіндігі бар, сондай деңгейге жеткен кісілерге Аллах субхана тағала оларды белгілі уақытта беруге бұйырған жоқ, бірақ уақыттары мысалы жылда бір рет беру, ол қай айда болуы не емес, міндеттелмеген. Бірақ та көпшілік осы зекетін Рамазан айында беріліп жатуы себебі де сол, еселеніп, сондай бір сауапқа ие болу мақсатында. Зекет кімге беріледі? Ең әуелі зекетте пақыр міскіндердің үлесі бар. Төңіректе аса мұқтаж жандар бар бола тұра, зекетті өзгелерге беру жөн болмайды. Пақыр деп, нисап мал мөлшеріне жететін байлығы жоқ адамдарға, міскін деп, түгі жоқ адамдарға айтылады. Зекетті осындай адамдарға беріп, ақыреттегі сыйын Алладан күтеміз. Оң қолдың бергенін сол қолыңыз білмей қалатындай, жасырын берудің де сауабы мол. Зекет деген нәрсе Құран кәрімде 40-тан астам жерде келген екен. Аллах тағала бұйырған бірінші намазбен, кейін намазды тұрғызғаннан кейін одан әрі зекетті де орындау міндет деп Аллах тағала жүктеген екен. Мәселен, пайғамбарымыз бір айтқан сөзі бар екен. Егер адам баласы дейді, зекеттің бар екенін және де өзінің 5 уақыт намаз оқып жүріп тұрып, зекеттің бар екенін біліп, зекеттің мөлшеріне жеткен кезде зекетін бермеген адамның намазы қабыл емес деп айтқан екен. Және де осындай хадисін жалғасына келген екен. Егер де әлгі ауылдың бір 5 метрдей жерде бір кісі қайтыс болатын болса, аштықтан қайтыс болатын болса, әлгі сол ауылдың байлары қияметте Аллаһтың алдында жауап берді деп айтқан екен. Қарызға батқан адамды іздеп тауып, зекетті соларға беру де сауапты амал қатарына жатады. Тіпті мәселені жетік білетін кейбір ғалымдар зекетті қайғысы жоқ пақырға бергеннен гөрі қарыз төлеймін деп табанынан тозған жанға беру абзалырақ деген. Мұса алейхиссалямның кезінде бір адамды көргеді. Мұса алейхиссалям намазды көп оқыған. Сонда: "Ей Роббана Карим, мына адамың, мына пендең қандай намазды көп ұзақ оқиды? Намазды көп ұзақ оқиды" дейді. Сонда Мұса алейхиссаламға Аллах тағала айтады: "Ей Мұса" дейді, "ол намазды көп оқсын" дейді, "ұзақ оқсын" дейді, "бірақ" дейді, "малынан садақа бермесе" дейді, "зекет бермесе" дейді, "хайр ихсан нәрселері жасамаса" дейді, "оның намазы қабыл болмайды" дейді. Қаржылары бітіп, жолда қалғандарға да зекет беруге болады. Мұндай адамдарға өз елінде мал мүлкі өзіне жетерлік дәулетті кісілер де жатады. Тіпті асып тасыған бай болса да, үйіне жете алмай тұрған осындай жандарға зекет беру аса сауапты іс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Муаз ибн Джабалды Йеменге бас етіп жіберетін кезінде Муазға айтады: "Ей Муаз,
сен кітап иелерінің қасына кетіп барасың. Сен барып ол жерге бірінші айтатын нәрсең иман, яғни Алланың бірлігін, Алланың жалғыздығын, яғни Мұхаммед Аллаһтың елшісі екендігін айтасың дейді. Оған итаат еткеннен кейін сенің айтатының не дейді? Екінші орында ол намаз айтасың сен дейді. Оған да итаат бойсынғаннан кейін сен Алла субханаһу ва тааалаға мал дүниесі болғаннан кейін мал дүниесінің ішінен өзінің бір мөлшерін, яғни Алла жолында садақа міскіндерге, пақырларға, жетімге, жесірге сондай зекетті беруге болады деген кісілерге сондайды бересің деп пайғамбарымыз сасам ол Муаз ибн Джабалға насихаттаған. Зекет жинауға тағайындалған арнайы адамдар бар. Зекет алуға олар да лайықты. Өйткені қаражаттың жиналуы, сақталуы, есептеліп лайық адамдарға таратылып, тапсырылуы сияқты жұмыстар да оңай шаруа емес. Бұл жұмысқа тағайындалған қызметкерлердің мемлекет белгілеген зекет мөлшерін алуларына бөгет жоқ. Шын мәнінде зекеттер кедей кепшіктерге, түгі жоқ міскіндерге, зекетті жинауға тағайындалған адамдарға, көңілдері жібітілуі мақсат етілгендерге, құлдарды азат етуге, қарызға батқандарға, Алла жолына және қиналған жолаушыларға берілуі Алла тарапынан парыз етілді. Зекет ол лил-фуқара, бірінші кедейлерге, екінші еш нәрсесі қалмаған, яғни міскіндерге, үшіншісі уәл-амилина, және сол зекетті жинаушыларға, содан соң уәл-муаллифату қулуб, яғни бұрын ислам дінге, яғни оларын қызықтыру үшін, кіргізу үшін, шақыру үшін белгілі бір уақытта белгілі бір адамдарға не істеген, яғни исламда болу үшін, ислам шеңберінде өмір сүру үшін не істеген, белгілі төлемдерді төленген, ақшаларын төленген. Ал ол қазір ол үкім көтерілген, егер осындай заманға келсе, тағы да сол үкім жүреді деп бүгінгі таңда ғұламаларымыз айтады. Муаллифату қулуб, яғни оларын жүректерін сүйіспеншілікпен, яғни тәрбиелеу, исламға деген қызықтыруды атайды. Ақшаның зекеті. Қазіргі қағаз ақшаның зекет нисабын белгілеуде алтын мен күміс негізге алынып есептеледі. Яғни, егер белгілі бір адамның ақшасының құны алтын теңгеге шаққанда кем дегенде 85 грамм құнына теңгелсе, ол кісіге жалпы ақшасының 40-тан бір бөлігін зекет ретінде беру парыз. Кейбір адамдар ойлайды, Алладан дұға қылады, е, Алла мені зекет беретіндей ғып байыт дейді. Ол Алла дұғасын қабыл қылып, зекет беретіндей байытқан болатын болса, онда ол байлыққа құнығып кетеді. Ағайының туысқанын, әкесін, шешесін және де бала шағасында қарамай байлығына мастығынып кетеді. Баяғыдағы дұғаны сонда не үшін жасады деп ойлап қаласың. Ей Алла деді, мені зекет беретіндей байытшы деді, зекет беретін байларыңнан қылшы деді. Ал сол сөзі қайда оның? Зекет беретіндей қылып байыт дегеннен кейін Алла байытты ма? Енді нағыз зекетін бермейді. Енді нағыз оны дүниені жақсы көреді. Дүниені жақсы көрсе, ол дүние мені жинай бер дейді. Алла тағала баяндайды, сайута уйқуна ма бахилу деген аят бар. Яғни кімде кім зекет бермесе, осы дүниеде, яғни сарандық танытып, өзіне астындағы адамдарын көрмей, оларға яғни зекет бермесе, сайута уйқуна ма бахилу дейді. Олардың сол байлығы қиямет күні ол не таз жылан айналып олардың мойынларына оралады. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде дәл осылай келген, сарандық жасамаңыздар, сарандықтың зияны көп. Кімде кім сарандық жасаса, Алладан алыс болады және пайғамбардан алыс болады және жәннаттан махрум болады. Ал кімде кім жомарттық болатын болса, ол Аллаға жақын, пайғамбарға жақын және оған тозақ болатын, харам болады деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистері бар. Кімде кімнің түйесі көп бола тұра зекет бермеген болатын болса дейді, қиямет күні оның ең семіз түйесі келіп дейді, не істейді? Оны тебет дейді. Кімде кімнің дейді қойы көп бола тұра, бірақ сол қойына зекет бермеген болатын болса, қиямет күні ең семіз қойы келіп, оны тұяқтарымен таптап, мүйіздерімен сүзеді дейді. Сондағы дүниең ба сені? Осы дүниеде жинаған, соны ешкімге бермей, ағайын туысқаныңмен қарым қатынас жасамай, зекетіңді бермей, Құдайыңды ұмытып жинаған түйең ба?
жинаған қойың ба сені кеп сен семіздері кеп теуіп таптап тозаққа түсіріп атса. Әшеке заттарының зекеті. Ханафи мазхабында алтыннан немесе күмістен жасалған әшеке жүзік, сырға, білезік, алқа сияқты заттардың салмағы нисап көлеміне жетіп, бір жыл бойы қолданыссыз тұрса, одан зекет алынады. Кейбір ғалымдар қолданыстағы алтын әшекейлердің салмағы мөлшерден асса, одан да зекет алса болатындығын айтқан. Бұл біріншіден Аллах Тағаламен байланыс болған болса, ал екінші нәрсеміз бұл адамдармен кедей кемшіліктерін олар мұқтаждығын өтеумен болады екен. Мәселен, қаншама адамдар бар, қаншама бай адамдар бар. Өздерінің зекеттері нисап мөлшеріне жеткен болса да, бірақ ол зекет шығармайды. Зекет шығармаған соң ол не? Оны басқа адамдар жек көре бастайды, басқа адамдар оған қызғана бастайды, басқа адамдар оған көрімашылық пайда болады. Бұл неліктен әлгі адамның ол өзінің зекетін бермегендіктен. Ал енді әлгі адам бірінші зекет берген кезде өзінің сондай туған туысқанына берген болса, мәселен садақа ретінде, зекет ретінде өзінің кедей болған туған туысқанына беретін болса, әлгі туысы не істейді? Әлгі туысы сол әлгі кісіге дұға етеді. Дұға етіп, артынан жақсы сөз сөйлейді. Алла Тағаланың алдында әрдайым намазында әлгі кісіге дұға етіп жүреді екен. Не дейді? Аллахым, осы кісіге ризығына ризық қосып, осы кісіге байлығына байлығын арттыра көр деп осындай дұға қылады екен. Неліктен? Өйткені әлгі кісі кедейлігінің несін, мұқтаждығын өтеген болып саналады екен. Тілегіңді қабыл қылады екен, намазыңды қабыл қылады екен, және де өз Құдайдың сүйген құлын айланады екенсің. Сол зекет беру арқылы адамдардың мейіріміне және дұғасына ілінеді екенсің. Оны өзіміз көріп жатыр. Қаншама бай бауырларымыз бар, зекетін беріп жатқан бауырларымыз бар. Кедей кепшіктер солаған дұға жасап жатқан бауырлар, апалары бар, аталар бар, жетімдер, жесірлер, міскіндер бар. Алла, мына баламызды болмаса мына пендеңді байлығынан бізге зекет беріп жатыр. Бұның малын береке бер, жанына тыныштық бер деп дұғаға ілініп жатыр. Екі дүниеден Алланың жақсылығы және де екі дүниеден Алланың жәннаты. Төрт түлік малдың зекеті. Төрт түлік малдарда зекет парыз болуы үшін кейбір шарттар орындалуы керек. Жабайы емес, үй жануарлары болуы, белгілі бір нисап мөлшеріне жетуі және бір жыл бойы сол мөлшерде азаймауы. Хадис мәтіндерінде пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бір жыл толмай малдан зекет алынбайды деген. Мысалы, бір адам зекетті зекетшіге насихаттаса, ол өзі үшін емес ешқашан. Ол қоғамдағы кедей кемшілік, жетім жесір бар солардың, яғни соларға ол зекетті несібесі. Зекет бермеген адамның, яғни мал дүниесінің арасында сол зекетке мұқтаж адамның мал дүниесі кіріп, сол зекеттің ішінде сол адамға мұқтаж адамдардың мал дүниесі болғандықтан, ол адамның және мал дүниесі нәпәк, яғни пәк болмайды. Зекет бере алмайды, садақа бере алмайды. Сол мал мүлікінен ислам ғұламаларымыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям баяндаған мөлшерлерінен зекет бере алмайды. Ол бір жылға не істемегенше толмағанша. Ол бір жыл келеді, сол уақыт өтеді, содан соң не істеді? Мөлшерінен баяндаған есепқа несеп сол малын береді, болмаса ақшалай болса ақшалай несін шығарады, зекетін шығарады. Алла 40 қой берсе сен, саған сен бір қой беруің керек екен. Алла 40 қой беріпті, содан біреуін ғана сұрап тұр. Онда сенің өзіңнің жаманшылығыңнан сақтайтын. 40 қойдан бір қой, 120 қойдан 120-дан асқан екен 100-ге біреу, 200-ге, 300-ге шөлге. Қараңыз. Соны бермесе онда қиын. Бірақ оның бір жылға уақыты толу керек екен. Мысалы 40 қойыңыз болса, бүгін мысалы сентябрьдің 42-дің 1 болатын болса, келесі жылы 42-дің 1-іне дейін ол 40 қойыңыз кемімей, керісінше 41-42 болып өсіп тұрған болатын болса, онда зекет парыз болып қалады екен сізге. Зекет өз иесін бақытқа жетелейтін бастаулардың бірі. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Зекет исламның көпірі деген. Оның пендені пәле жаладан, апаттан, ауру сырқаудан сақтайтындығы айтылады. Мұқтаж адамдардың өмір сүрулеріне керекті қажеттіліктер зекет сияқты заңды жолмен қамтамасыз етілген жағдайда қоғамдағы керағар көріністер өздігінен азаяды. Хадистерде «малдарыңды зекетпен қорғаңдар» деп айтылған болса, осынау ұлығылшылыққа барынша мән беріп қарағанымыз қажет.